Алматы қаржы құқықтығы және технологиялық колледжі. Экономикалық теория негіздері пәні. Тақырыбы ұлттық экономика жүйе ретінде. Екінші курс есеп және аудит мамандығы. Пән мұғалімі Хасенханова Бағлан Нұрбақытқызы. Сабақтың мақсаты: білімділік, ұлттық экономика туралы түсінік беру. Дамытушылық, білім алушылардың ойлау, сабаққа деген ынта-жігерін арттыру. Тәрбиелік, адамгершілікке, отансүйгіштікке тәрбиелеу. Ұлттық экономика жүйе ретінде. Ұлттық экономика деңгейіндегі табыстар мен шығындардың шеңберлі айналымы. Макроэкономикалық теорияда ұлттық экономика шеңберінде табыстар мен шығындардың шеңберлі айналымы туралы зерттеледі. Нарықтық қатынастар жағдайында алуан түрлі тауарлар мен қызметтердің көптеп өндіріледі, ал олардың өндірісіне әртүрлі факторлар қатысады. Нарықтың белгілі субъектілері әртүрлі факторлардың иелері ретінде табыстарды алып отырады. Ұлттық экономика шеңберінде айналатын табыстар мен шығындардың қалыптасуына нарықтың барлық субъектілері қатысады. Ол қарапайымнан күрделіге қарай кете береді. Осындай айналымның бірнеше түрлері орын алады. Бірінші, жабық экономикадағы мемлекеттің қатысуынсыз табыстар мен шығындардың айналым үлгісі. Екінші, жабық экономикадағы мемлекеттің қатысуымен табыстар мен шығындардың айналым үлгісі. Үшінші, ашық экономикадағы табыстар мен шығындардың айналым үлгісі. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай тұтыну шығындары, сатулардан түсім, тауарлар мен қызметтер нарығы, экономикалық ресурстар нарығы көрсетілген. Ұлттық шоттар жүйесіндегі негізгі макроэкономикалық көрсеткіштер және оларды есептеу әдістері. Экономикалық теория ұлттық өндірістің жиынтық көлемі мен нәтижелерін өлшеу үшін ұлттық шоттар жүйесін және оның құрамындағы агрегатталған макроэкономикалық көрсеткіштерді қолданады. Ұлттық шоттар жүйесі бұл елдің экономикалық қызметінің жалпы нәтижелер туралы көрсеткіштерді алу үшін құрылатын кестелер, есеп шоттар түріндегі өзара байланысқан статистикалық көрсеткіштердің жүйесі. Ұлттық шоттар жүйесін алғаш рет американдық экономист, Нобель сыйлығының иегері 1901-1905 жылдар өмір сүрген Саймон Кознец жасаған. Ұлттық шоттар жүйесінің ұлттық экономиканың тепе-теңдік жағдайын және оның жағдайына әсер ететін экономикалық саясаттың жай-күйін анықтайды. Ұлттық шоттар жүйесінде бір жағынан қолда бар ресурстардың жалпы көлемі, ал екінші жағынан ресурстардың қолданылу деңгейі анықталады. Ұлттық шоттар жүйесінің құрамында жалпы ішкі өнім аса маңызды көрсеткіш болып табылады. Жалпы ішкі өнім бұл бір жыл ішінде белгілі бір елдің территориясында өндірілген соңғы тауарлар мен қызметтердің нарықтық ақшалай құны. Жалпы ішкі өнімді дұрыс есептеу үшін берілген жылы өндірілген соңғы тауарлар мен қызметтердің құны есепке алынуы тиіс. Яғни бұл жерде қайта есептеу болмау керек. Шығындар әдісі бойынша жалпы ішкі өнімді есептеу. Шығындар негізінде жалпы ішкі өнімді есептеу кезінде ұлттық экономика масштабындағы барлық экономикалық субъекттердің шығындары есепке алынады. Бірінші, үй шаруашылықтарының тұтынушылық шығындары. Екінші, фермалардың жалпы жеке инвестициялары. Үшінші, мемлекеттік шығындары. Төртінші, таза экспорт. Осы шығындар жалпы ішкі өнім көлемін құрайды және ол жылдық өндірістің нарықтық бағасын көрсетеді. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай, жалпы ішкі өнім көлемі тең болады. Үй шаруашылықтарының тұтынушылық шығындары. Оған қосамыз фермалардың жалпы жеке инвестицияларын. Оған және қосамыз мемлекеттік шығындарды. Және соңғы қосамыз таза экспортты. Бұл формула негізгі макроэкономикалық теңдестік деп аталады. Табыстар бойынша жалпы ішкі өнімді есептеу әдісі. Жалпы ішкі өнімді осы әдіс арқылы факторлық табыстардың жиынтық сомасы деп қарастыруға болады.
жалақы, пайыз, рента, пайда сияқты факторлық табыстардың есепке алынуымен қатар, жарнама салықтары, амортизация, меншіктен түскен табыстар, бөлінбеген пайда көрсеткіштері де жалпы ішкі өнімге жатқызылады. Шығындармен есептелген жалпы ішкі өнім: бірінші, тұтыну шығындары; екінші, жалпы жеке инвестициялар; үшінші, мемлекеттік шығындар; төртінші, таза экспорт. Табыстармен есептелген жалпы ішкі өнім: жалақы, пайыз, рента, пайда, жанама салықтар, амортизация кіреді. Осы екі әдіс арқылы жалпы ішкі өнім бойынша шығындар мен табыстар бір-біріне тең болады. Яғни нәтижесінде бірдей шаманы көрсетуі тиіс. Жалпы ішкі өнімнің өсімі 2016-2021 жылдарға көрсетілген. Басқаша айтқанда, жалпы ұлттық өнім бұл ұлттық тауарлар мен қызмет көрсетудің бір жылдық нарықтық құны. Экономикалық теорияда жалпы ұлттық өнім номиналды және нақты түрге бөлінеді. Жалпы ұлттық өнімді ағымдағы нарықтық бағамен есептегенде, бұл оның номиналды түрін сипаттайды. Бұл көрсеткіштің нақты түрін анықтау үшін номиналды жалпы ұлттық өнімді инфляция ықпалына арылту арқылы, яғни баға индексін қолдану арқылы есептеумен анықталады. Нақты жалпы ұлттық өнім тең болады номиналды жалпы ұлттық өнімді бөлеміз баға индексіне.